Бүгін 25 наурыз. Мынау көпірге қарай келе жатырмыз. Бұл жердегі жағдайды бүгінгі түсіріп көрсететін боламыз. Мына көпір салып жатқан мердігерлердің техникалары тұр. Неге десең, көпірдің бәрін су алып кеткен. Су кешегіден де көтерілген сияқты ғой, а? Көтерілген, кешегіден де күннен күнге мына Қарасудың суы көтерілген. Жүре берейін бар ма? Жүре бересің, ана әрға ойылға дейін барып келеміз бе? Барамыз. Қарасудың бойындағы су күннен күнге көтеріліп жатыр. Кеше біз түсіріп кеткен болатынбыз. Одан да бүгін көтерілген. Мына айналма жолдардың барлығын көтеріп жатыр. Бұл айналма жолды көтерген сайын мына жердегі Троны ағып атыр ма? ағып атқан болу керек осы жерде. Ағып атыр. Мына жерден мұнан қараңыз. Осыған су келіп атқан сияқты ғой бір жағынан. Бұл же Қарасудың бойындағы мұны осыншалық су қайдан шығып атыр ол? Егер мұны ойылдан келмесе. Ойылға дейін көпірге дейін арып келейік. Иә. Кеше барып жариялаған болатын сол ойылдың бойын. Ойылдың бойы әлі су келмеген болатын кеше. Мына Қарасудың бәрі тегістей. Мынау кешегіден де көбейіп қалған мына. Міне кеше жариялаған болатын. Егер қарайтын болсаңыздар, YouTube'да да тұр, мен осы сілтемем арқылы Есенбай Нұрыпты кіріп қарайтын болсаңыздар, міне бүгін 25-і кешегіден едәуір су көтерілген. Едәуір жерге шығып кеткен міне. Мына жер тегіс алған. Кеше мынандай емес еді. Құмөткөл жақтан келіп атқан жоқ па? Құмөткөл жақтан. Құмөткөлден келіп атыр. Құмөткөлді бітедік деген бұлар. Сол бітегендері жаңағы бітелмеген сияқты. Неге десеңіз, мына су арнаның бойымен ойылдан шығып атқан су. Мүмкін емес ол. Қарасудың суы емес бұл. Әр жағынан келіп атыр ғой. Мына арнадан шығып атыр ғой. Арнадан шығып атқан су ғой. Міне енді ойылға жақындап келатыр біздің көпірдің тұсы. Кеше дейтін ойылдың арнасында көп су болған жоқ. Қаншалықты жаңа су келіп атқаны бүгін белгілі болады. Кеше төмен болды. Былай айтқанда әлі сөгін жатыр ғой. Тыныш. Онда мынау осының жоғары жағын мүмкін емес ол. Мынаның жоғары жағын сеңкіреп тұрған болу керек. Сондықтан жаңа тікелей жаңағы мына Қарасуға қарай шығып кеткен жатқан жоқ екен? Ха? Ойыл тыныш болып көтерілмеген. Ана Қарасу қаяқтан келіп жатыр енді? Қарасу соншалықты көбейіп кетіп жатыр ма не? Құмөткөлдің тұсынан шығып кетіп жатқан жоқ екен? Солай сияқты. Ха? Ешқандай ағыш жоқ ойыл өзенінде. Ha? Мұзымен жатыр. Қозғалыс бар бірақ. Суда қозғалыс бар, бірақ енді таба соншалықты көп су жоқ қазір. Міне қазір мен жерден көрсетеміз, және судың деңгейін.
1,5 метрден төмен, мынау где-то 1 метрдің үстінде тұр. 1 метр 1 метрдің үстінде. Мен деңгейін көріп тұрсыздар міне. Бүгінгі 25 күнгі. Суда қозғалыс бар кешеге қарағанда. Бірақ мұз сол күйінде жатыр. Мына екінші жақ беті ненің көпірдің. Міне кешеге қарағанда деңгейі арнаның да көтеріліп қалған. Где-то жаңа өзіңіз көрдіңіздер, осы жердегінде 1,5 метр жаңағы меткісі көрініп тұр. Бірақ өздеріңіз көргенде жаңағы мына Миялының тұсындағы қара судан су дейтін едәуір шығып қалған. Ол мүмкін емес. Мына жоғары жағынан Құмөткелдің тұсынан бұлай тікелей арна жасап алып Миялға қарай шығып атқан сияқты. Әйтпесе қара судан соншалықты су көбеюі мүмкін емес. Айналада қардың бәрі еріп болды. Қазір біз кері қарай қайтып келе жатырмыз. Міне қараңыз. Міне ойдың бойында арнасында су жоқ. Ал мына Миял жақ дейді жарқырап жатыр. Міне бұлай айтқанда мына жолға соғып жатыр мына су, мына қара. Жолға соғып жатыр. Мынау дейтін мүмкін емес. Алтын сеңмен тіреліп тұрған болу керек. Мына көпірдің тұсында су жоқ төгуде болады, орта 1,5 метрге жетпеген. Ал мына жағында су жарқырап жатыр. Солай ғой енді. Бұл қара судың суы дегеннің өзінде де қара суда мынандай су еруіп, мынандай толтыру мүмкін емес. Міне күні кеше ғана түсірдік, 24 күні ғана түсірдік. Ал енді бүгінгі мен салыстырып қараңыздар, су бір күннің бір тәуліктің ішінде соншалықты су көбейіп қалған. Енді оның осы қара суға су қайдан келіп жатқанын анықтауға тырысамыз енді. Жұмабергеннің Нива машинасымен қазір міне жағында қараңыздар. Қаншама су қатты, ағыс қатты ағып жатыр мына жерден. Мынау. Трактордың қасына тұршы бір жерден түсіріп жіберейін. Тұрып түсірейік үш жерден. Құлар қарасып кетеміз. Міне өздеріңіз көріп тұрсыңдар. Мынау 20 күні кешке қарай осы жерде жырып кетті, кешке қарай. Енді 24 күні біз 11-лердің шамасында келіп түсірдік. Сонда енді мына су тек қана мына қара судың ғана бойында болды. Қазір енді бүгін қарайтын болсақ, мына су дейтін жалпақ болып кеткен. Және көтеріліп кеткен. Ал Ойлы өзенінің арнасында, көпірдің тұсында осыншалықты су жоқ. Бұл жер дейтін 1,5 метрге дейін көтерілмеген. Енді мына жерді қараңыздар мынау. Мынау жол. Осы мен түсіріп тұрғаным қазір. Мынау мен түсіріп тұрған мынау жолдың бойы. Міне. Мынау тұрған Миялы. Мынау жолдың бойы. Міне. Бір тәуліктің ішінде осыншалық су келіп қалыпты қара судың бойымен. Бұл деген сөз мына арнаны мұз түрегендіктен арнаны ауыстырып, мына қара судың бойынан арна жасап алып, тікелей келіп жатыр деген сөз қой бұл айтқанда. Және оның алды айналма жолмен қазір бітеп қойып тұр, су күннен күнге көбейіп жатыр. Егер осы жағдайда тағы да су келе беретін болса, мына Миял жақ бетіне, мына Сақалата жақ беттегі дамбыларға қауіп төндіріп, Миялға су кіріп кетуі мүмкін. Мына тұрған алдымызда тұрған мына қара су. Қара судың оның мұзы дейтін су күйінде жатыр. Екі жағынан жайылып келіп жатыр міне. Су. Жалпайып кеткен және. Бұл жерден көріп тұрғанда, бұл жерден түсіріп тұр мен. Міне. Мынау дейтін мына стол ба? Міне. Міне қараңыздар. Анау судың қаяқтан келіп атқанын байқап тұрсыздар ма? Міне столбаның тұсынан келіп жатыр міне. Телефоны қаншақты алып тұрған білмеймін. Мынау дейтін әр жағынан Құмөткел жақтан
анау лесхоз жақтан келіп жатыр су. Міне бер жағынан міне. Мына жерге енді қараңыз. Мына ойылды толтырып, мына жерге дейін шығып кеткен ғой міне. Міне. Мына жол, айналма жол міне. Мына жерге дейін міне күннен күнге шығып жатыр. Кеше мынандай болған жоқ. Мына талдың арасынан шығып кеткен. Мына Құмөткел жақтан келіп екінші арна жасап алған. Ойыл өзенінің негізгі арнасы мұздан бітеліп жатыр. Қазір енді біз осы дамбыны жағалап келе жатырмыз. Мынау жерде тұрған асықпа әр жағынан келмесек, мына жерден жүре алмауымыз мүмкін. Мына тұрған бит, мына жердегі тұрған заправканың тұсындағы Қойтан дегеннің бит, Қойтан қауымы. Сосын енді бұл жерде салынған шо. Бұл жерден айналып жүру мүмкін болмады, жердің бәрі түсіп кеткен екен. Сонда енді қазір біз кері айналып Сақалта жақтан барып, осы судың қаяқтан шыққан жатқанын анықтауға тырысамыз. Мынау дейтін, мына тұрған дейтін бірінші салмақ болған 4-3 жаңағы скотопрогоны осы жерде жатқан. Енді біз кері қарай қайтып келе жатырмыз, бұлай айналып Сақалата жағынан баруға тырысамыз. Біз енді мына атаға дейін барамыз ба деп едік. Неге десең, мына жер өздерің көріп тұрғандай жер осы түсіп кеткен. Сақалатаға да жете алмай кері қарай қайтып қалып тұрмыз. Әр жағында өздеріңіз көріп тұрғандай мынау 2-3 машина батып жатыр. Ата жақта. Бері қарай жете алмай. Мына жерлердің барлығы жер түсіп кеткен. Неба болса да мына бауыр тіреліп қалатын болғандықтан енді кері қайтып бара жатырмыз. Бірақ енді қазір енді мен жұма бергенді босатып өзім жаяу шықпақпын, тіке шығып мына судың қай жерден бастау алып жатқанын көру үшін жаяу аралауға шығып бара жатырмын. Қазір енді өздері Миялың тұсындағы мен жерде тұрмын. Мынау айналма жол. Осыдан енді мына лесхозға қарай тіке барып сүретін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Қазір енді мен мына лесхоздың тұсындағы қара судың жақындап келе жатыр. Мынау Солбаның бойында. Мынау Кененге баратын Солба. Мынау артымызда бит. Мына яғы толған жарқырап атқан су. Енді осы бір-бірімен астасып жатыр. Осы қара су ішіге келіп тіреліп тұр. Енді осын жағалап анықтайтын боламыз енді. Бұл судың өзінің бойындағы су ма, әлде ойыл арнасына қатысы бар ма, жоқ па деген әңгіме ғой біздің анықтамағымыз. Осының бойындағы судың өзінен осыншалықты су жайылып жатқан болса, оны анықтайтын боламыз. Қара судың бойын жағалап келе жатырмыз. Бұл жерде де міне су, еріген су, қара судың бетімен бірдей. Лесхоздың талы мынау. Міне осы жағалап келе жатырмын. Қара судың бойындағы. Бұл жерде осы ағыс бар. Бұл су қара судың бойындағы емес, бұл ойыл өзенімен ұштасып жатқан байқауға болады енді. Мен басына жеткен жоқпын әлі. Қара суды жағалап жүрмін әлі. Міне. Осы жерде осыншалықты ағыс болатындай су жоқ. Міне, қараңыздар. Қандай немен қарқынмен су келіп жатқан байқауға болады. Қара судың тұсы мынау. Міне осы жерден келіп жатыр міне. Және жайылып жатыр. Және өздеріңіз көріп тұрсыздар,
Миялының айналасында осыншалықты да мынандай су ағатындай, осыншалықты қатты сарқынмен ағатындай су жоқ. Бұл судың бәрі ойылдың суы. Бұлай айтқанда, анау көпірдің тұсында әлі су орта жатыр. Сеңтіреп жатқан болу керек. Арнасын өзгертіп, басқа жағымен мына қара суға қарай арнасы салып алғанын байқауға болады. Мына лесхоздың талының іші, өздеріңіз көріп тұрғандай, мынау судың бетінде кесілген ағаштар көрінеді. Біртілай жер талдарың бар кесіліп алған. Міне өздеріңіз көріп тұрсаңыз, жерде де біртілай талдарды кесіліп алған арамен. Өйткені 2010 жылдарға дейін Миялда газ болмағанда халықтың бәрі отынға кесіп алған талдардың мына діңгектері. Осы жерде көптеген талдар оталып кеткен болатын. Міне оны осы жерден байқауға болады. Лесхоздың ішінде қырбықта болса мұз қатқан қарлар көрінеді. Мына жерден тегістей жатыр су. Жағалап келе жатырмыз. Лесхоздың іші. Мынау шабылған діңгектер енді жетеді енді. Бұл жерде. Қара судың бойы. Алдымызда Сақалата жақ. Осы жаққа дейін созып жатыр. Судың шеті. Жағалап келе жатырмын. Алыстан жақында анандай жерден Сақалатаның бейті көрінеді мені. Мына жақтағы мына қарлар еріп мына қара суға құйып жатыр. Қара судың мынау лесхоздың шетінде шықтым. Қара судың осы жерде жатыр, шеті. Мына жағы Сақалата. Ана тұрған Сақалата. Енді осыдан жоғарыға қарай өрлеп қай жерден бітетінін анықтайтын боламын. Мен мынау қара судың шетіне біту керек еді осы жерден. Қара судың шетіне жете алмадым. Міне өздеріңіз көріп тұрсыңдар, мынау өздеріңіз көріп тұрғандай мынау қара судың жаңағы талдың тұсы. Міне су дейтін мына жерден қатты ағысымен келіп жатыр. Жоғары жақтан келіп жатыр міне. Бұл жердің қара судың су емес екені, жаңағы ойдың судың осы жақтан келіп жатқан айқын дәлел міне. Ағыс қатты жоғарыдан келіп жатыр. Трасса жақ беттен келіп жатыр, Сақалата жақ беттен міне. Осы жерден. Енді осыны анықтайтын боламыз, қай жақтан қосатыны. Бұл енді көріп тұрғандай жоғары жағынан мынау арна жасап алғаны байқалады. Оны сол күдіктенген болатын. Мүмкін емес. Бұл жерден де жоғары жақтан су келіп жатыр. Ал ойылдың бойында әлі су оншалықты емес. Бірақ мына жерде арна жасап алған мынау қара суды айналып. Міне. Ұзақ келе жатыр бұл жерде. Сол менің күдігім анықталды. Бұл жерде жаңағы мынау ойылдың арнасы емес, екінші арна жасап алып, міне жоғары жақтан қара судың қуалап келе жатқан айқындалады. Міне біз қазір өздерің көріп тұрғандай лесхоздан шығып кеттік міне. Лесхоздың шетіменен міне Сақалатаның тұсы мынау.
Мұны ойыл өзенінің тасқыны. Мұны Қарасуды қуалап, осы жақ беттен келіп жатыр. Міне. Осы жерден келіп жатыр екен. Ағысы қатты. Міне, мынау дейтін жол. Мұны байқап тұрғандарыңыздай, тау осы жерде міне жоғарыдан келіп жатыр. Арны жасап алған. Міне Сақалатаның тұсы мынау. Міне Сақалатаның тұсында тұрмын. Міне жер өте аласа. Міне, осы жерден су жоғарыдан келіп жатыр. Енді осы жерден қараңыздар, мына судың өзі қазір толтырып тастаған. Осы жерден тіке. Мынау осы жерден мынау ненің тұсы, мына рободы мен военкоматтың тұсы өте аласа. Осы жерден су кіріп кету қаупі бар. Осы жердің бекітуіміз керек. Неге десең, судың өзі ағыс осы тұстан келіп жатыр екен, міне. Мен осы жерден қазір көрсетіп тұр, міне. Мына осы жерден жақындататын болсақ, мынау дейтін жаңағы өздеріңіз көріп тұрғандай, мынау жаңағы ненің тұсы, мына бұрынғы туп больница, қазіргі рободы мен ненің тұсы, осы жер аласа. Міне осы жерден жаңағыдай тікелей су кіріп кетуі мүмкін. А судың келетін ізі осы болып тұр, міне. Міне өздеріңіз көріп тұрсыздар, судың қаяқтан келетінін. Мен қазір енді Қарасудан да шығып кетті, мынау жайылма. Осы жерде бұл жерде Қарасу жоқ ешқандай. Мынау дейтін Сақалатаның тұсы. Бұл жерде жаңағы қазір едәуір қозғалыс бар, су жүріп жатыр. Осы жоғары жақтан келіп жатыр. Шамасы мынау трасса жақ беттен Қарасудан шығып келіп жатыр. Не ана Қазан түн көргеннен шығып жатыр ма, әлде айналып келіп мына Құмөткелден шығып жатыр ма, онысын білмеймін. Бірақ енді мына жерде едәуір ағыс бар. Міне жалпағымен ағып жатыр. Осылардың бәрі ағыс бар міне. Мына Сақалатаның тұсы. Және жалпағымен ағып жатыр. Бүгін 25 наурыз. Міне судың өзі ойыл өзені әлі толмаса да, мына жайылып кетіп, бұл жерде ең қауіп нәрсе, мына Сақалатаның тұсы өте ылды екен. Осы жерден жаңағы миялға су кіріп кету қаупі орасан зор. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай Сақалатаның тұсында тұрық. Бұл жерде ешқандай Қарасу жоқ, мына тегіс жер негізі. Бұл жер тегіс жер. Осы жерден бұлай қарай, төмен қарай су қатты ағыспен келіп жатыр. Оны міне жерден қазір көрсетемін, міне. Сақалатаның тұсы міне. Қаншалық жаңағыдай ағып келіп жатқанын мына жерден байқайсыздар міне. Мынау қардың суы емес. Мынау дейтін жаңағы ойылдың суы. Кәдімгі сарқырап келіп жатыр. Осы жөнінде осы ғана телефон соғып, аудан әкімінің орынбасары Ерболат Иғалиға айттым. Бұл су қардың суы емес. Ол дейтін осы 23 күні кеше қарай мына бұзып кетті ғой. Содан бері келіп атқан судың барлығы мына өрдің суы деп ойлаймын. Неге десеңіз, осыншалықты бұл жақта біздің жақта қар қалың емес. Осыншама су сарқырап ағатындай су жоқ. Қардың суы, осы жергілікті жердің қардың суы дейтін болсақ.
Ал бұл жерде жаңағы ойлып әр жерде сіңіп тұстарында жату керек еді. Мына суда ағыс күшті. Міне енді қазір өздеріңіз көріп тұр, жағалап келе жатыр мен. Қарасуды лесхоздың тұсынан жағалап келе жатырмын. Сол Миял жақ бетімен әлі сол үзілместен осы Сақалатаның тұсына дейін алып келді. Бұл жерде ертеде Сарбасы көлді өгіп, анау қазан төңкерген тұсынан мотормен су шығарған болатын. Ертеректе 70 жылдары Жәнгелдин Саққозының 3-ші пермісі. Міне солардың соққан мынау дамбысы. Солардың тұсы мына жер жырып кеткен жерден. Міне әр жағы. Сарбасы көл дейтін жартылай толтырып тастапты. Сарбасы көл негізі биікте жатыр. Біле білген адамға. Сарбасы көл биікте. Мына су дейтін менің көзім жетуі бойынша қазан төңкерген жақтан келіп жатқан су сияқты. Олай болатын болса, қазан төңкерген жақтан су шығып кетіп келген болатын болса, мына Миялдың тұсында бізге ложный, былай айтқандай өтірік болып көрініп тұруы мүмкін. Су жоқ, әлі су дейтін орта ағып деп. Бұларға мына жолдағы мына мұздар тіреп, бөгет жасап, су шығып кетіп жатыр деуге болады. Бұл өте қауіпті. Өйткені мына осы жерден арна салып алатын болса, бұл жер дейтін өте аласа, мына Тупанцың тұсынан бұрынғы қазір мына робыды мен жаңағы мына әскери комиссарияттың тұсынан қиып кету қаупі бар. Жаңа ғана көтердік дейді. Бірақ бұл жерде өте сақ болған дұрыс. Неге десең, су ойыл арнасының суы міне жоғарыдан келіп жатыр. Бұл қардың суы емес, тасқын судың алды. Өз алдына жол салып алған. Міне осыны жаңаға мен бірінші хабарлап жатырмын. Аудан әкімінің орынбасарына хабарладым. Бұл жаңағы менің күдігім расталды, мүмкін емес. Осыншалық су алып кету, қардың суынан жаңағы жырып осы толтырып кетеді дегенге мен сенбеген болатын. Айтқандай, міне мынау Атаның тұсындағы мына дамба, міне. Сарбасы көлді былай айтқанда толыққа жақын алып болған. Толыққа жақын алып болған. Былтырда бүйтіп шыққан жоқ. Сарбасы көлге ең соңынан шықты. Алдымен жаңағы ана жердегі күні кеше февраль айында, ақпан айында бітеп тастаған анау лесхоздың ішіндегі құм өткелдің тұсынан шықты. Оны аудан әкімнің бәрі бітедік деді. Бірақ су ояқтан келіп жатқан жоқ. Міне өздеріңіз көріп тұрсыздар, да осы жерден келіп жатыр. Міне осы жерден келіп жатыр, ағаш және жақсы. Қатты жүріп жатыр міне. Мынау тегіс жатыр міне. Сарбасы көл тегіс жатыр. Мынау әр жағы, мынау қазан төңкерген жақтан келіп жатыр. Осы мен енді қазір мені айырам. Телефон соғатын болам. Әкімге барлығына хабарлап, мына тасқын судың алды келді. Ал дайын болыңыздар, Миялылықтар. Енді мені жағалап, енді осы өздеріңіз көріп тұрғандай, мына Сарбасы көлге келген көп су жатыр. Ол енді қыстан қатқан су ма, әлдете әр жағынан қазан төңкергеннен құйып жатыр ма, білмеймін. Осыншалықты су шалқып жату енді бұрын көрген жоқпын. Бірақ соншалықты көп су мынау. Ал енді осын жаңағы мына аудан әкімінің орынбасарына айтқам, осы жерде келе жатыр, көлігімен Ербат Иғали, міне. Қазір сонымен жаңағы бірге зерттейтін боламыз. Бұл қардың суы ма осы жерде жатқан? Әлде ойылдың суы әр жағынан бір жағынан жырып кетіп, жоғары жағынан келіп жатыр ма? Онысы енді мен ойылдың бойына жете алмай тұрмын. Бірақ менің ойымша осыншалықты су ағысы қатты анықтайтын боламыз енді. Енді қазір біз
аудан әкімінің орынбасары және Биял ауылы округінің әкімімен бірге соның көлігімен әр жағын аралап қарамақпыз. Судың қай жақтан келіп жатқанын анықтамақпыз енді. Айналып қарауға тырысамыз. Сен ойылдан шығып жатыр ма, әлде осы жердегі көлдің суы ма? Соны анықтауымыз керек болып тұр. Oo. Қазір мен тіке ме? Тіке жүрсі. Ойлашып тұр. Şu қарай бер. Сонда кетті. Қар жүреді. Sarıbas gölde anықтамақпыз мына су. Қара суға құйып, қара судан жаңа ғана көпірдің тұсына дейін осы жақтан барып жатыр су. Sarıbas gölдің бойына. Қардың суы ма, әлде Ойыл өзеніне байланысы бар ма, жоқ па біле алмай тұрмыз. Шында керек. Bölünген ғой жерлердің бәрі бөлініп қалған ғой. Ойылға қатысы жоқ қой. Ана ойлана ғой. Ойыл қайсысы? Ойыл емес қой. Бұл ойыл емес. Ана осы ойыл? Жоқ, ойыл сияқты арна бар ғой, бер жағында мына ненің бер жағында арна бар осындай тағы. Ойыл ғана отады о жағында. Мына ба? Сол арна ойыл бұлар. Жоқ, бұл жерден ана неден шыққанда нелер бар ғой. Құмыт көлден бері шыққанда көлшік бар ya. Mına neme oyul mu mına? Жоқ, бөліп тұрған нелер бар. Ана тұрады арада. Ойыл ар жағында жатыр. Ойылдан шықпаған ғой. Ойылдан шығып қалған ya. Бар ма? Ойылға қарай бар не болса да. Ойылдан шыққанын қара көріп тұр бізге. Var tike mi? Oyul жағын қара көріп. Ойылған о да? Ойылға барып, ойылдан ештеңе жоқ, байланыс жоқ болса, онда қардың су деген сөз ғой. Ойыл ана үсті, ойыл бері шықпаған ғой. Жарайды, азайып қалды. Ben 7 ülket 41'den geçti. Oyılda жоқ қой. Азан ойыл соймайсың ғой. О жақта ұстамайды десет. Ойыл несі болып тұр ғой. Шақырып атсың кері қарай. Тыңдап атырмайды, қалып қоймас жақта. Құмыткөл жақта қарап жатырмыз.
Mına әлі ойылға жеткізген жоқ бұса. Мына ойыл ма? Çocuk. Неше номер телефон бар еді? Ну, лесхоздан шығу. Лес қой, мана мен жағалаған жерлерім ғой, өшірмей жүрдім мен. Осымен бағана ағып келіп тұр. Қарасуға келіп тұр. Осы Қарасуға құйып тұр ғой. Сен бұла қарайсың, Қарасуға қарай кетіп қаласың. Бұла қарай жүр. Бұла қарай жүр, бұла қарай. Мана мен арылаған жер ғой. Ана тіке жүр, анау алыстан көріп тұрған. Мына канал зона. Құмыт көлін жүрген жер ғой. Құмыткөл жақ көрініп тұр ма? Жете қойған жоқ Құмыткөлге. Осы болар Құмыткөл, ә? Мына Құмыткөлдің повороты болар мына. Полын тұр ғой. Иін. Мұздың тұр ғой. Сол поворот қой Құмыткөл. Мынау тұш мына. Мына сенде топырақ салғандарың мынау болар. Тұр ғой бәрі сүй тұр ғой. Осымен барған бәсің қайда кетіп қашып қойған? Үйде тұр ғой? Жоқ, потеркасы кетіп батыр уже. Тұр ғой осымен. Скүтті тұр? Тұрған. Міндегі біреу тұр. Міндегі шыққан жоқ ана тұр. Бәрі тұр ғой? Бәрі тұр. Oldu mu? Sağ ol. Кейін қарай шақырайын. Мына Қарасулар тұрып тұр екен.